Домбырамен асқақтатып, ән айтып, күй төккен халықпыз ғой құрметті көрермен. Сондықтан домбыра күніне байланысты бүгін біз тақырыбымызды тие етіп, жалпы студиямызға көптеген домбыраға қатысы бар меймандарды шақырып, әңгімелесіп, көптеген ақпаратпен бөлісіп отырмыз. Сондай бір мейманымыз бүгін студияға келіп отыр. Дастан, өзің таныстырып кет. Қасиетті қара домбырасын өзі жастайынан қолына серік еткен Ермек Мұңсызбаев бізде бүгін қонақта. Иә, термеш аға, қайырлы таң, көңіл күйіңіз қалай? Жақсы, көңіл. Жалпы осы мейрамды өзіңіз атап өттіңіз бе? Иә, әрине, мейрамды атап өттік. Енді біздер концерттік бағдарламада да жүрдік. Сосын отбасымызда сол балаларға айтып, теледидарды қосып, сол сезінсін деп. Өзіңіздің жеке меншік мерекеңіз ретінде. Иә, солай өте қуанышты болдық бұл мерекеге бәріміз. Жалпы осылай төл мереке ретінде бекітілгенге қуанышыңызда шек жоқ шығар? Әрине, ол өте дұрыс істелген. Елбасымыздың саясаты да дұрыс қой. Енді мынау тіпті домбыраны бір күнге мереке қылып болғаны, ол өте күшті. Жастар үшін, жас ұрпақ үшін қазақ домбыра енді егіз ұғым сияқты ғой. Сондықтан өте жақсы, дұрыс деп қолдаймыз. Әрине, қуанамыз бұндай. Жалпы Ермек Мұңсызбаев осы біздің Ақтөбемізде өмірлік «Мен қазақпын» мега жобасында терме жанры бойынша жеңіске жеткен екен. Сізді шын жүректен құттықтаймыз. Рахмет. Жалпы қандай сезімдесіз? Енді сезімді оның сөзбен айтып жеткізу қиын ғой әрине. Қуаныштымыз, көңіліміз көтеріліп, сол жаңағы ағаларымыз, апаларымыз сенім артқаннан кейін, сол сенімнен енді шығу тағы да уайым бар. Алдағы конкурсқа жақсылап дайындалып, қатесіз орындап, халықтың көңілінен шығып, осы Ақтөбенің абыройын асқақтату. Бұл жоба жалпы қашан басталып алмақ? Бұл негізі былтыр басталған жоба ғой. Өткен жылы маған шақырту болып еді, оған енді мен бір белгілі себептермен келе алмай қалдым. Сосын жаңағы енді домбыра болғаннан кейін жаңағы сері дейді ғой, енді серілігіміз бар, жыр айтамыз, той думанда жүреміз, жаңағы терме айтамыз. Сол жерлерге барғанда сосын өзім таныстарым, құрдастарым, жолдастарым, аға бауырларым звондап, сен неге қатыспадың мен қазақтың жобаға, сенің де шамаң соған жететін еді ғой деп хабарласа бастады. Содан кейін мен де өзім ойландым, неге соны тағы да бір көрмеске. Сосын қыстай дайындалып, іштей дайындалып үйден осы жарысты күтіп жүрдім. Кешегі сол екінші шақырту болған кезде соған мүлтіксіз дайындалып, ауданнан өтіп, сосын облысқа келіп тағы да өтіп кеттік. Енді жалпы дайындықтың арқасында ғой енді бірінші. Жеңіске жеткізген қандай термені орындадыңыз? Наурызбектің «Азамат ерді сақтасын» термесін орындадым. Аға, осы менің ойымда бір сұрақ туындап отыр. Мысалы, Біржан сал, домбыраны әрдайым өзіне дос ретінде ұстап, біз жалпы әдебиеттен танимыз. Оның өзінің бойына ерекше сай келетін, ерекше бір мінезі болған, мінез құлқы болған. Сіздің ойыңызша осы күйге, жалпы термеге, домбыраға жақын адамдардың бойында бір ерекше мінез бола ма? Өзіне тән. Өзіне тән. Енді әркім өзінше ерекше ғой, мүмкін. Енді бірден мысалы ол кісіні көрген кезде осы кісі бір өнерге, күйге жақын сияқты деп айталатындай қасиетті болады. Негізі оны енді мына орталарда ән айтып, терме айтып бастаған кезде адамдардың көзқарасынан байқайсың. Сондай ортада адамдардың көзқарасы, мысалы сен домбыра қағысың, мен сенің шыққан әуеніңді былай айтқанда зерделеп отыратын адамдар болады. Зерттеп танып отыратын. Иә, танып отыратын. Шабысыңды, қаншалықты сен жақсы айтқаныңды сол ортада сонда байқайсың. Мысалы 20 адам отыратын болса, соның бір 2-3-і басқаша көзбен қарап отырады. Яғни ол сізді бір жағынан сынап отыр, бір жағынан шамаңды қарап отыр. Енді ол кісілердің музыкаға хабар бар екен, содан кейін ол сенімен тілдеседі, сіз онымен танысасыз. Сол кезде байқайсыз, ол да кезінде музыкант болған, домбыра тартқан, жаңағы жігіттік жас шағында сондай ортада жүрген екен, сосын байқайсың. Оны жалпы ортада көрініп тұрады ғой, шамасы білінеді көзқарастарынан. Өзіңіз терме айтуды қай жастан бастадыңыз? Мен енді ерте жастан бастадым десем болады, бірақ енді оны көпке дейін түсінбедік. Мен енді Хымтау ауданынан келіп отырмын ғой, онда 10 жылдың маңы болды. Көшіп келгеніме негізі Әйтеке би ауданының Толыбай
совхозында дүние келген. Сонда жаңағы қанат деген әкем бар. Қазір 70-ке таяп қалды. Сол кісі бала кезімнен, енді ол кезде біз терме жер дұрыс білмейтін біз. Ақпарат жоқ, теледидар дұрыс көрсетпейді. Сол кісі маған кітаптар алып келіп, көршілерден өзім тапқан. Мынаны жатта, мына терме болады. Ертең болашақта домбыра насихатталады. Осын жатта деп, енді өтірге айтпайын, бір 5-6 жасымдан тәрбиелей бастады. Мен бірақ енді оны 8-9 класқа дейін кітабын оқыдым, айтқан мақамдарын салдым домбыраға. Бірақ мағынасын түсінбедім, мән мағынасын. Не үшін терме айтылады? Себебі ол кезде конкурстар жоқ, жарыстар жоқ. Сосын барып, осы 96-97 жылдардан кейін жарыстар ұйымдастыра бастады. Көрші ауылдарда Жәкібай жырауының атындағы сайыстар. Сол жерлерге барып, сол папамның дайындап берген термелерін айта бастадым. Содан кейін барып, халық ықыласын білдіріп, қошеметін білдіріп, мынау термеші бала дегеннен кейін сол терменің не екенін қайтадан ұғына бастадым. Сол кезден қайтып зерттей бастадым. Сонда әкеңіздің шәкірті өзіңізсіз? Иә, менде енді ұстазың кім, мектеп деп сұрап отырады ғой. Енді ол менде жаңағыдай ұстаз, бұл музыкалық білімім жоқ. Негізінен өзім химия, биология пәнінің мұғалімімін. Бірақ жаңағы сол әкемнің үйретуімен жалпы енді біздің руымызға сіңген ғой бұл. Бізде мысалы Өтеген Матай руы десек, біздің жаңағы аталарымыздың балаларының барлығы домбыра тартады. Ұлы қыз оған үйретпе, олардың бойына сіңген. Бірақ енді оның барлығы жарыққа шыға бермейді ғой. Сондықтан жарыққа шығып жүрген ұл қыздар барымыз. Соның енді біреуімін деп ойлаймын. Бізде мысалы Жұмағали деген атамыз бар, Дәнеш деген аталарымыз, Ақсейіт, Мұңсызбай өз атам, Сансызбай. Сол кісілердің ұрпақтары, соның балаларының барлығы енді немерелер, ұлдар, қыздар барлығы домбыра шертеді. Оларға домбыра шертпеу жаңағы мүмкін емес, қанда бар қасиет. Оларға үйретпесең де бәрі шертеді. Отбасы да, жай жатпайды дейсіз ғой. Жалпы өзіңіздің репертуарыңызда қанша терме бар? Иә, ол осы сұрақ осы 3-4 рет қойылды ғой енді. Енді 20 шақты деп басында айтқанмын жарыс кезінде. Негізі сол 20 шақты. Бірақ енді естіп білетініміз құлаққа жаңа сіңіп келе жатқан, өзіміз бала кезден естіп жатқан ол көп қой. Әрине енді бір терме орындалып жатса, оның шамасын біліп отырасың, сөзін ұғып отырасың, тыңдап келе жатқасың. Негізі 20 шақты, ал енді нақты 10 шақтысын орындап жүрмін. Жалпы алғашқы термеңіз қандай болды орындаған ең бірінші? Ең бірінші термен мен база жыраудың термесі болды. Жаңа папам Ақтан Керейұлының термелерін жаттатты кітаптан. Жаңа Бес ғасыр деген кітап бар. Соның ішінен жақсы-жақсы мағыналы жерлерін түртіп тұрдып, соны жатта осы мақаммен айт деп жаңағы. Бірақ өзім негізі база жыраудың термесін орындадым ең басында. Студиямызға қызықтап отырған көрерменіңіз хабарласып отыр екен. Иә, сәлеметсіз бе? Қайырлы таң. Қайырлы таң. Ермек, сәттілік тілеймін. Мына қазақ бекерге айтпайды. Текті елдің баласы тегін білдіреді дейді. Бұл енді қаныңызда барлық тектілікті көрсетіп отырсыз. Өзіңіздің мамандығыңыз мұғалім болатын болса, сол елде тағы да мектептеріңізде, тағы да басқа жерлерде осы термешілердің ұйымдастыруға мүмкіндіктері бар ма? Және аудан әкімдері, облыс әкімдері осыған мүмкіндік жасауға қалай қарайды екен? Рахмет сізге. Рахмет сұрағыңызға. Енді аудан облыстың енді қолдай ма, мүмкіндік бар ма деп отыр ғой. Сұрағыңызға рахмет, тілегіңізге де рахмет. Мүмкіндік әрине өте көп. Мысалы, барлық мамандық тек дипломмен шешілмейді ғой. Мысалы, бізде асқақтаған күйшілер болды, әншілер болды. Олардың барлығында диплом оқу орны болған жоқ. Енді апамыздың сұрағына келейік. Мен осы Хромтау ауданына көшіп келген кезде жұмысқа алды. Сол біздің басшымыз танысқаннан кейін жаңа мен дипломдарымды көрді қолымдағы. Сол дипломдарымды көріп, сен осы өлкеден термешілер дайында деп, мысалы мен мектептен кружок ашып берді. Завройыны дейміз ғой, мысалы ауданнан. Сол кісімен хабарласып кружок ашып берді. Соны 4-5 жыл мен өткіздім термеден. Қазір шәкірттерім бар. Енді шәкірттерімнің басы қазір үйленіп, бір-екі балалы болды енді.
аудан, облыс, әрине, әрдайым қазір қолдау көп. Домбыра тартам, айтамын. Мынандай кружок ашайын десеңіз, ел ағалар барлық тыңдап, қолдап отыр. Енді ол арғарай өзіңе байланысты. Сіздің мақсатыңыз бар ма ашуға, әлде жоқ па деген сияқты. Сондықтан қолда өте жақсы қазір домбыраны, қазақы дәстүрді, ел ағаларды жалпы қоғам бет бұрысы өте күшті келе жатты. Сондықтан өзіңізге байланысты ашам десеңіз ашуға болады. Оған міндетті түрде диплом керек жоқ сияқты. Өзіңіздің ойыңызда дәл сондай бір мектеп ашу жоқ па? Әлде бір шеберлік сабақтарын беру? Жаңа айттым ғой, менің өзімде кружок болды. 5 жылдай алып жүрдім. Енді менде сауат, жаңа музыкалық сауат жоқ, бірақ енді өзім білгенімді, сол үлкендерден естігенімді, ол кезде ешқандай запись жоқ қой қазір теледе. Соны үйретіп жүрдім. Одан кейін енді мамандығымды ұмытып қалмайын деп, сол мектеп директорымен ақылдасып отырып, қайтадан өзім пәніме ауыстым. Толықтай өз сағатыммен жүрдім. Мен де былай айтқанда я музыкант емес, я биолог емес деген секілді. Сосын былай балаларды қосымша тағы үйретіп жүрдім. Әрине ашу ойымда бар. Бірақ оны енді облыстық деңгейде мүмкін жұмыс жасап ашатын болсам, мен сол дәрежеге бірінші алдымен жетуім керек. Яғни маған берген атана уайымдамайтын болу керек. Яғни жақсы адамның қолына түсті. Ол тек термеші болмау керек, ол терме жердің мән мағынасын, оның авторын, оның өмірін, шығармасын, өмір баянын білетін адам. Яғни тарихпен, бәрімен байланысты болу керек. Сондықтан мен қазір, мен қазақпанға қатыстым, тек кружок ашып тастайын десем, онда мүмкін ойланбай істелген іс болуы мүмкін. Сондықтан ондай үлкен іске, үлкен біліммен, ақылмен келетін нәрсе. Бірақ ойымызда әрине бар. Жалпы осы үйірме туралы айтып жатса, үйірмеңізде қанша шәкірт бар? Осыған дейін қанша шәкірт тәрбиеледің? Енді қазір үйірмем жоқ, бірақ балалар үйге келіп дайындалады. Сосын өзім мектепте, клубта, көрген жерде дайындайын. Шәкірттерім енді қазір де кездесіп атады жаңағы. Сәлем беріп, хабарласып, амандасып тұрамыз. Енді онда сол 20 шақты дейтін шығар манағыдай. Жақсы жаңағы жетістікке жетіп, музыка бағытына кеткен, сондай осы музыкалық білімі бар, сол жаңа біздің әйтеуір шамалы жол көрсетіп сүймелдеуімізбен сол бағытқа түскен 20 шақтысы бар. Ал енді жалпы көп қойынды, 40-50 балаға тәрбие берген шығармыз. Тамаша аға, енді осы бір студиямызға мейман болып келгеннен кейін құлақ құрышын қандыратын қонақ кәдеңіз болса деп әрине енді дәл қазір орындап берсеңіз. Жақсы, енді кешегі жарыста өткен сол сайыстағы термен орындап берейін. Наурызбек жыраудың «Азамат ерді сақтасын». Асады қайрат шамадан, құлағың салып сөздіңді, табылат сөзің қалаған. Қолдан бір кесе жақсылық, жетпестің бітір бұйымын, кете берме саңғыя көзіңнің салау қиығын. Кесесінен соқтығып, әкөптің де бұзба жиынын, нақылдақ болма төгілме, қыттайда болсын түйінің. Жалғызда өзін адасвай, көптің де ізді үйірін, дүргінде дүргін шапс бар, шығарайын дүбірін. Ашуланып сәл жатқа, жігітім болма күйінді, орынсыз сөздің дәмі жоқ, ас сөзің болсын тиімді. Сан айтсаң да түсінбес, кейде ісінің білмес түйінін. Отбасынан шыққан соң, істесең ісің жөнделмей, тартарсың зардап күйігін. Болайын десең қазамат, құлағыңды сал ғылымға. Адамшылық қиын жол, қияда тасып жаңылма, зорлықшыл бол.
болып әрнеге жаманда атқа тағынба әркімнің мінез құлқы бар жақсыға керек намысар уәде берсең бір ауыз айтқанда жерден табылар қысқа жіп келмей көрмеуге деген атадан қалған ақыл бар жетпесіне қол беріп үзілсе бірге тағысар жаманның сай тұрпайы құрғанда жерден қағысар жігіттің жақсай болмағы тәрбиеменен білімнен мал шағынан деген бар табады адам тілінен сен білмейді деп ойлама халықтың көз ау қазына байғай даусылап түрімен ай ай жасынан кішілік пенен еңбекке өмірде деген ұзақ жол ол ойын шықпай ермекпе соған ата-анасы борышты жасынан ақыл бермекке дәмінде татып үйретіп ащы мен тұщы көрмекке туысың менен тату бол жақсы ғой қайта көрмекке біраз ілді мың айтсаң ілінбейді ау атың ерлікке араздассаң көршіңмен ол жатпайды ау елдікке көпшіліктің ішінде әбіреудің айбын айтып кемітпе жұдырықтай жүрек бар көнбейді шіркін кемдікке қожалығын үйренбей киініп алсаң көнбейіп ол жатпайдай мырзада менен серлікке қазаның толық қайнамай алдардыңды ойламай жүргенің осы теңдік пе олжа жатыр десе бір жерде сырын білмей желікпе үйренген жерге не жетсін отырған күнде еліктеп болған айық сырласып ахуал жағдай әлменен шырылдап жерге түскен соң әлбештейді ана аялап алысып талай таңменен ата-анаға қызық қой баланың тілі бал деген сана сайық өзгесін ұят намысарменен кездесесің кейде жоқтыққа жүрмейсің күнде барменен түйіні істің шындықта зорлықшыл болма қашып жүр жігітім сонай ұмытпа дүние деген жеткермейді сонда да пенде тындық күйгіліктің жаманы сәл нәрседен қамықпа жігіт болсаң шыдарсың жоқтық пенен мұңдыққа түймедей басың не көрмейді кездесіп талай сұмдықаң ай ай тамаша рахмет аға сонда да пенде толықпа иә құрметті көрермен қандай тамаша терменің құлақ құрышын қандырарлықтай өнердің бір куәсі болдыңыздар аға сізге болашақта тек қана толағай табыстар тілейміз үлкен бір армандарға жетелейтін мақсаттарға жеткізетін күйлер термелер көп болсын алдағы уақытта республикалық деңгейде қатысқалы отырған осындай жобаның тағы бір жеңімпазы атауыңызға біз шын жүректен тілектеспіз рахмет сіздерге құрметті көрермен осымен біздің бүгінгі бағдарламамыз тәмам қазақ емес нағыз қазақ домбыра деп осындай түймен бүгінгі біз бағдарламамызды аяқтаймыз сіздерге тек сәттілік тілейміз әрқашан күндеріңіз ашық болсын иә бүгінгі күндеріңіз тек қана сәттілікке қызықты әдемі жаңалықтарға нұрлы сәттерге толы болсын